Таразда қаржы полицейлері жалған ақша басып шығаратын екі цехті әшкереледі. Төрт адамнан тұратын қылмыстық топ жұмыс қарекеттерін қаладағы жасырын пәтерлерде жүзеге асырып келген. Олар 200-ден 10 мың теңгеге дейінгі ақшаларды түрлі түсті принтер арқылы шығарып отырған. Сонымен қатар тексеру кезінде компьютер, арнайы қағаздар мен кесуге арналған құралдар табылды. Әккалаяқтар бұл іспен ұзақ жылдар бойы шұғылданып келген. Қазір олардың түрлі номиналдағы жалған купюраларды дайындау, сақтау және өткізуге қатысты 500-ден астам іске қатысы бар екендігі анықталып отыр. Бұған қатысты қылмыстық іс қозғалып, ұсталғандардың барлығы тергеу бақытына жабылды. Тергеу кезінде ол азаматтардың бірнеше жылдар бойы Қазақстан аумағында жоғарыда айтқанымыздай 500-ге тарта жалған ақшаны өткізгені анықталып отыр. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде, тергеудің құпиялығына сәйкес кейбір мәліметтер әзірге жарияланбайды.